Алғашқы концерт, помню, Мөлдір екеуміз жасағанбыз. Алғашқы концерт 2009 жылы, жеке концертімде да, алғашқы жеке концерт 2009-да. Содан не керек, сөйтіп Мөлдір екеуміз билет жазғанбыз, отырып билет жазып. Ол кезде билет толтырамыз, қатар қатарды толтырасың, бірдеңесінші қатар, сегізінші орын, бесінші орын, бірдеңе орын, бірдеңе орын, балкон деп өзің қолыңмен жазасың, как положено, бәрін. Содан кейін ол билетті апарып конгресс холлға, кассаға тапсырып, концерт пирамида, бірақ касса конгресс холлда. Өзі сондай болды ғой бір уақыттары, кассаны конгресс. Мен осыған дейін Тұрсынбектің өте қатты фанаты едім. Жаңа Мөлдір апайдың сұхбатын көрдім да. Шынымен көзге жас келеді енді. Ортада бес бала бар. Еще айтып жатыр да Мөлдір апай, бес балам күнде сағынып жылайды деп. Енді оңай емес, ешкімге, жауыңа да тілемейтін сынақ қой. Мен Мөлдір апайдың мықтылығына өте қатты риза болдым. Мөлдір апай, егер көрсеңіз, аман болыңыз, мықты болыңыз. Түннің артынан күн шығады деген сөз бар ғой. Еще мен ертең Мөлдір апайдың киносы шығайын деп жатыр екен. Мен ол кино ұнаса да, ұнамаса да барып көрем, екі үш рет барып көрем, өйткені қолдағым келіп тұр мен сол кісіні. Тұрсынбек ағадан қатты көңілім қалды. Ой, қатты фанат едім мен ол кісіге. Ой, мен осы өнер жолында Тұрсынбек сияқты болғым келеді деп ше, әзіл әлемінде болашақ мен өнер көрсем дейтін едім. Андай ыңғайсыз тартпай қалды. Сол интервьюға қарап түсінуге болады да. Мөлдір айтты ғой енді, 14 жылдан бері шыдап келе жатырмын, қояр, болды, жаңағыдай не істер деп та, өз өзіне келер деп күттім деді ғой. Бірақ міне, осы жерде мына сөз түсінуге болады: қадіріңді білмейтін жерде бір минутта қалма деген сөз да. 14 жыл бойына күтті, қадірін білді ма? Келді ма қайтадан? Есін жиды ма? Жоқ, есін жиған жоқ. Соңғы жағында тіпті басынып кетті. Сен бұға берген сайын үстіңнен сұға берді да. Сөйтіп 14 жыл уақыты кетіп қалды да. Ойлашы, 14 жыл бойына ол қандай стрессте, қандай депрессияда, өз өзін құнсыздандыру, әйел адамның жаңағыдай затын сындырады ол деген, самооценкасын сындырады. 14 жыл бойына сондаймен өмір сүріп келген да Мөлдір. Соған қарап, өзіңнің қадіріңді білмейтін жерде бір минут та қалма. Баяғы жартас, сол жартас, ауру қалса да әдет қалмайды дейді ғой. Өзгермейтін адам өзгермейді екен. Бір рет қателесті ма, уже қою. Енді Тұрсынбектен ондай күткен жоқпын бар ғой, шын айтайын. Тұрсынбек деген мен папамның, көкенің кумирі еді кәдімгідей. Көке деген фанаты Тұрсынбектің деген, мә, Тұрсынбек, Тұрсынбек деп отыратын. Көз алдымда кәдімгі дәрежесі ниже плинтуса түсіп кетті ғой. 14, еще үш баласы бар дейді жаңағы неден. Қалай осында өзі де қыз өсіріп отыр, мамасында бір әйелді жылатып қойып, жаңағыдай қылып та, өрімдей қылып 21 жасында алған Мөлдірді, қыз қылып алған, бес бала тудырып, жылатып қойып, екінші әйелге кетіп, соңғы жағында кәдімгі нагло жүр. Мә, вообще кәдімгі қорқайын дедім мен деген бар, кәдімгі қыздарымызға қорқайын дедім ғой мен. Сол интервьюға қарап түсінуге болады да. Мөлдір айтты ғой енді, 14 жылдан бері шыдап келе жатырмын, қояр, болды, жаңағыдай не істер деп та, өз өзіне келер деп күттім деді ғой. Бірақ міне, осы жерде мына сөз түсінуге болады: қадіріңді білмейтін жерде бір минутта қалма деген сөз да. 14 жыл бойына күтті, қадірін білді ма? Келді ма қайтадан? Есін жиды ма? Жоқ, есін жиған жоқ. Соңғы жағында тіпті басынып кетті. Сен бұға берген сайын үстіңнен сұға берді да. Сөйтіп 14 жыл уақыты кетіп қалды да. Ойлашы, 14 жыл бойына ол қандай стрессте, қандай депрессияда, өз өзін құнсыздандыру, әйел адамның жаңағыдай затын сындырады ол деген, самооценкасын сындырады. 14 жыл бойына сондаймен өмір сүріп келген да Мөлдір. Соған қарап, өзіңнің қадіріңді білмейтін жерде бір минут та қалма. Баяғы жартас, сол жартас, ауру қалса да әдет қалмайды дейді ғой. Өзгермейтін адам өзгермейді екен. Бір рет қателесті ма, уже қою. Енді айтайын, мына жерде енді хотя бы Тұрсынбек ажырасып кетіп, содан кейін барып басқа әйелге үйленсе, онда уже а ажырасып кетіп үйленіп жатыр ғой дейсің. Мына жерде әйелі үйінде отыра тұра, әйел көніп күтіп отыр әлі де да. Бала шағамыз бар ғой, елге жұртқа ұят болмайық, Тұрсынбектің дәрежесін түсірмейін деп Мөлдір үйінде 14 жыл бойына күткен да. Ал ол ана әйелге үш бала тудырған дейді. Ал Әйелінің үстінен әйелімен жүріп тұр ғой. Енді бұндай еркектердің түбі неге алып баратынын айтайын. Қазір жас, иә, жас, билік бар, жаңағыдай жастығың бар, әлі де абыройың бар деген сияқты. Бірақ менің айналамда да, өзімнің көзіммен көрген нәрсемді айтайын деп тұрмын, менің айналамда да ондай адамдар бар. Не болды, айтайын ба? Үш әйел алды, төрт әйел алды, бес әйел алды, алты әйел алды. Неше рет үйленсе де, бір баласы қазір сол әкесінің бетіне қарамайды, ешқандай әйелі жанында емес, жалғыз өзі қу тізесін құшақтап жүр. Ондай еркектердің жазасы қартайған шағында болады екен. Мен түсінгенім, 50-ден, 60-тан асқаннан кейін ондай еркектер ешкімге керек емес болып қалады. Манағы бірінші әйеліне де, екінші әйеліне де, үшінші әйеліне де, тоқалына да, топсасына да, ешкімге керек емес болып қалады. Балаларына да керек емес болып қалады. Балалары да уважать етпейді, потому что кезінде қиналған кезде балаларының жанында болмағандықтан, шешесіне андай зұлымдық жасап кеткендіктен, балалары да әкесін қартайған шағында қабылдамайды. Соңында қартайған шағында әркімнің есігін қағып, торауылдап, жалғыз өзі қу тізесін құшақтап, жалғыз қалып қояды. Ал әйел ше? Әйел сол бала шағасымен әрі қарай келін алып, қыздарын күйеуге жіберіп, ол жалғыз қалмайды. Ол керісінше, уақыт өте келе тыныштыққа келеді жаны. Ал ондай еркектердің түпкі жаңағы апаратын жолы — жалғыздық. Ол еркектің әке шешесі де өмірден өтеді, балалары қабылдамайды, бірінші, екінші, үшінші әйелі, тоқал поқал соқал, ешкім қабылдамайды. Соңында өзі қалып қояды бүйтіп. Сондай. Бұл жерде енді нәпсісін жеңе алмаған еркектің бейнесін көруге болады. Өзінің тым жақсы өрімде әйел болды, қыз қылып алды, бала шағасын туып берді, үйін ұйытып отырды. Кәдімгідей тым жақсы семья болып отқан жерінен біреу тоңып секіреді, біреу тойып секіреді дейді ғой. Тойып секірді да, и соңында Құдай да оны қартайған шағында тойдырады да. Сол үшін, ей, ер адамдар, сендер всегда жас, всегда биліктерің бар қолдарыңда, всегда ақшаларың бар, всегда авторитеттерің бар болып қалмайсыңдар. Бір күні сендерден де билік кетеді, бір күні сендерден де дүние кетеді. Сол кезде жаныңда қалатын жақының бала шағаң екенін ұмытпаңыздар. Бұл өмірдегі ең басты байлық — ол сенің жақындарың, бала шағаң. Дүние бірде бар, бірде жоқ. Жастық шақ өтеді де кетеді. Уақыт деген зымырап, артына шаңына да ілестірмей қалады. Сол үшін қадірін біліңдер. Ертең қартайған шақтарыңда әркімге күлкі болып, не үйің жоқ, не күйің жоқ, бала шағаң жоқ, жынды адам ұстап қалмай. Нәпсісін жеңе алмаған еркектің бейнесін көруге болады. Өзінің тым жақсы өрімде әйел болды, қыз қылып алды, бала шағасын туып берді, үйін ұйытып отырды. Кәдімгідей тым жақсы семья болып отқан жерінен біреу тоңып секіреді, біреу тойып секіреді дейді ғой. Тойып секірді да, и соңында Құдай да оны қартайған шағында тойдырады да. Еще кейбір адам, кейбір ер адамдар айтады да: «Ой, бала бәрібір өзі іздеп келеді әкесі, анау мынау», — дейді да. Қазіргі балдар баяғы балдар сияқты емес. Біз балаға қанша жерден жаңағыдай жамандап, жаңағыдай әкесін андай не қылып айтпасақ та, баланың өзінің жүрегі сезе ма. Тіпті керісінше, біз сол әкесін жаман көріп қалмасыншы деп балаға мақтаймыз: «Жо, сен әкең күшті ғой, сен папаң мынандай ғой», — деп айтамыз да. Сонда да бала іштей бір нәрсені сезіп тұрғандай, баласына, әкесіне қатты жылымайды. Неге екен? Сол үшін қазіргі балалар да ақымақ емес уже. Біреулер баяғы заманмен қалып қойып айтады да, жаңағыдай бала бәрі іздеп келеді әкесін деп та. Мен мысалға, айналамда бар ғой адамдар да, уже ол балалар уже үйленіп, өздерінің балалары бар да, и баяғы тастап кеткен әкесіне жылап жатырған жоқ ол балалардың өздері. Сол кезде сұрақ қоямыз ғой: «Не үшін өйтіп, әкеңе не істейсің, әкең ғой бәрібір де, қандай болса да», — деген кезде, «Бізге қиын болған кезде қайда болды ол әкеміз болса?» деген кезде тым жауап бере алмай қаласың өзің. Хотя бы Тұрсынбек ажырасып кетіп, содан кейін барып басқа әйелге үйленсе, онда уже ажырасып кетіп үйленіп жатыр ғой дейсің. Мына жерде әйелі үйінде отыра тұра, әйел көніп күтіп отыр әлі де да. Бала шағамыз бар ғой, елге жұртқа ұят болмайық, Тұрсынбектің дәрежесін түсірмейін деп Мөлдір үйінде 14 жыл бойына күткен да. Ал ол ана әйелге үш бала тудырған дейді. Ал әйелінің үстінен әйелімен жүріп тұр ғой. Енді бұндай еркектердің түбі неге алып баратынын айтайын. Қазір жас, иә, жас, билік бар, жаңағыдай жастығың бар, әлі де абыройың бар деген сияқты. Бірақ менің айналамда да, өзімнің көзіммен көрген нәрсемді айтайын деп тұрмын, менің айналамда да ондай адамдар бар. Не болды, айтайын ба? Үш әйел алды, төрт әйел алды, бес әйел алды, алты әйел алды. Неше рет үйленсе де, бір баласы қазір сол әкесінің бетіне қарамайды, ешқандай әйелі жанында емес, жалғыз өзі қу тізесін құшақтап жүр. Жастық шақ мәңгілік емес. Қартаясыңдар, таяққа сүйенесіңдер. Сол кезде қастарыңда бала шағаларың ғана қалады. Құдай ау. Қазір жүресіңдер ғой әр қатынның артынан. Кезінде әкеміз тастап кетті дейді да, уже ауырған кезде бала шағасын іздейді дейді да. Ана қауқары бар кезде, билігі, ақшасы бар кезде бізді іздеп келіп, «Ой, асырайын, мына балам не жеп жатыр, не ішіп жатыр» деген жоқ дейді. А қауқары кетіп, уже денсаулығы жоқ болған кезде «балаларым» деп іздеп отыр дейді да. Үш түрлі әйелден, иә, алты баласы бар екен. Иә, енді үшеуінен де ажырасып кеткен екен. Қазір жалғыз өзі қалды дейді, ауырып қалды дейді. Енді ешкім бақпай жатыр дейді жаңағы нені, еркекті да. Кезінде шешеміз тастап кетті, шешеміз өзі көтерді бізді, өзі бақты деп, ешқандай баласы қолына алмай отыр екен ананы. А анау туалетке бара алатындай жағдайда емес екен жаңағы қыздың әкесі. Қыз жазып отқан маған да. Сөйтіп көрдік, әке, көрдік әкеміздің сондай состояниесін деп жазып жіберіпті да маған. Соны түсінбейді ер адамдар деп та. «Мен жылымайды ішім әкеме» деп жазып жіберіпті ана қыз. Ер кісілер де жазып жіберген. Біздің де әкеміз типа қартайған шағында келді, үйге кіргіздік, шайын бердік, бірақ вообще ішім жылыған жоқ дейді. «Бір әкем ау деп бүйтіп қараған жоқпын» дейді. Себебі ол жоқ кезде қалай қиналғанымыз менің әлі көз алдымда дейді да. Шешемнің қалай күнімен түнімен жұмыс жасап, біз үшін жаңағыдай еңбек еткені әлі көз алдымда тұр дейді да. Мен әкем тек әке деген ғана бір аты ғана болмаса, а так бір әке деген махаббатты вообще сезінбеген мен ол адамнан дейді. Ер баланың өзі де сөйтіп жазды ғой. Ертең кино ма, бірдеңе шығайын деп жатыр екен ғой да, соған барайық, 10 миллиардқа жеткізейік қазір дейді ғой. Мә, осы жылы женская солидарностьтың потолок жылы болайын тұрған сияқты да. «Чай в большом городе» ма? Иә, аты «Шай», «Шай», иә, сондай бірдеңе. Өз өмірін сүрген ба? Қызық сияқты киносы. Көрейік, барайық да. Қолдаймыз да, женская солидарность деп барамыз деп әйтеуір. Жастық шақ мәңгілік емес, қартаясыңдар, таяққа сүйенесіңдер. Сол кезде қастарында бала шағаларың ғана қалады. Құдай ау, қазір жүресіңдер ғой әр қатынның артынан. Кезінде әкеміз тастап кетті дейді да, уже ауырған кезде бала шағасын іздейді дейді да. Ана қауқары бар кезде, билігі, ақшасы бар кезде бізді іздеп келіп, «Ой, асырайын, мына балам не жеп жатыр, не ішіп жатыр» деген жоқ дейді. А қауқары кетіп, уже денсаулығы жоқ болған кезде «балаларым» деп іздеп отыр дейді да. Үш түрлі әйелден, иә, алты баласы бар екен. Иә, енді үшеуінен де ажырасып кеткен екен. Қазір жалғыз өзі қалды дейді, ауырып қалды дейді. Енді ешкім бақпай жатыр дейді жаңағы нені, еркекті да. Кезінде шешеміз тастап кетті, шешеміз өзі көтерді бізді, өзі бақты деп, ешқандай баласы қолына алмай отыр екен ананы. А анау туалетке бара алатындай жағдайда емес екен жаңағы қыздың әкесі. Қыз жазып отқан маған да. Сөйтіп көрдік, әке, көрдік әкеміздің сондай состояниесін деп жазып жіберіпті да маған. Соны түсінбейді ер адамдар деп та. «Мен жылымайды ішім әкеме» деп жазып жіберіпті ана қыз. Ер кісілер де жазып жіберген. Біздің де әкеміз типа қартайған шағында келді, үйге кіргіздік, шайын бердік, бірақ вообще ішім жылыған жоқ дейді. Бір әкем ау деп бүйтіп қараған жоқпын дейді. Себебі ол жоқ кезде қалай қиналғанымыз менің әлі көз алдымда дейді да. Шешемнің қалай күнімен түнімен жұмыс жасап, біз үшін жаңағыдай еңбек еткені әлі көз алдымда тұр дейді да. Мен әкем тек әке деген ғана бір аты ғана болмаса, а так бір әке деген махаббатты вообще сезінбеген мен ол адамнан дейді. Ер баланың өзі де сөйтіп жазды ғой. Мен Тұрсынбек Қабатұлының ұлымын. Өздеріңіз білесіздер, менің папам өнер адамы, сахнада көп халықтың алдында жүрген адам. Сондықтан, әрине, ол кісінің жұмысына қатысты ештеңе айтқым келмейді. Бірақ та, иә, мен Тұрсынбек Қабатовтың ұлымын. Ал ол енді ары қарай қалай деген сұрақтарыңыз болса, ол отбасылық мәселе. Сондықтан мен әкемді құрметтеймін, сыйлаймын және мына өнер жолындағы мына жүргізушілігін де, талантын да мен құрметтеймін. Сондықтан артық ештеме айтпаймын. Сондықтан мен